Той меніңше өте жақсы өтіп жатыр. Бұл халықтардың достығын көтеріп, халықтың көңілін көтеріп, тарихты дұрыстап, соған барлығының жастарды тәрбиелеуге көп көмегі бар деп ойлаймын. Тол тамаша өтіп жатыр. Руслан Карабалин. Той, тойлар бұрында болып жүрді ғой, бірақ мынадай жастарынан түк кінәсіз қайранда кеткен халқымыздың Стиральная машина. Адал ұлдары, көрнекті ардагерлері, Является призером республики би аға сияқты 1993 бұл кісілердің года. Еске түсіріп, бұларды мынадай той жасау Наш гость. Қазір ғана өткізіп жатырмыз, қазір ғана мүмкін болып отыр. Второе место. Өйткені енді еліміз егемендік алып, Яков Мукатай. өз өзіне ие.